жылдың 27 январ күні қызметлер тарауын рауашландыруға байланысылы қосымша іс әлішілер хаққындағы президент қарары қабыл етілді. Міне осы қарардың мазмұн мәнісі бойынша Қарақалпақстан Республикасы Әділік Министерлігінің арнаулы қанекесі толық мағлумат береді. Қарарға көре, қызметлер тарауын рауашландыруының басылы бағдарын белгіледі. Атап айтқанда, капитал оңланған, сыртқы жақтыландыру, суғару, һәм дренаж системасы модернизация қылынған, пиада һәм велосипед жолылары құрылған, халық тығыз көшелер сауда қызмет көрсету, дем алу һәм кеуіл ашар көшелерге айлантырылады. Ташкент, Нүкіс қалалары, олаятлар орайлары һәм басқа қалаларды көбіменен, һәр 3-5 махалле үшін махаллелер аралық сауда қызмет көшесі үлкенлестіріледі. Ташкент, Самарқанд һәм Наманган қалаларында білімлендіру һәм медицина мекемелері жайласқан аймақларда қанегелестірілген кластерлер үлкенлестіріледі. Қарарға көре 2022 жыл 1 апрельден 2025 жыл 1 январға шекем ұсақлап сату сауда һәм ұлыма ауқатлану, мейманхана жайластыру қызметлері, автотранспортта жолаушы һәм жүк тасу, транспорт құралларын оңлау һәм оларға техникалық қызмет көрсету, компьютер қызметлері, тұрмыслық техниканы оңлау, агро һәм ветеринария қызметлерін көрсетуші һәм де кеуіл ашар орлада қызметлер көрсетуші іспеленмелер үшін социалық салық 1% етіп белгіленеді. Іспеленмелерге 2022 жыл 1 январдан 2027 жыл 1 январға шекем мейманхана һәм майданы 5000 квадрат метрден жоғары болған сауда комплекслері бойынша жер салығы һәм мал мүлік салығы ставкасы 90% кемейтіріледі. Пайда салығын есаплауда имараттардың бағасы 2 жыл амортизация қаражатлары сипатында шегіріп тастанады. 2022 жыл 1 апрельден 2025 жыл 1 январға шекем 28 район һәм қалаларда ұлыма ауқатану, мейманхана, сауда, кеуіл ашар, туроператор һәм турагент қызметлерін көрсетіп атырған іспеленмелер үшін айланбадан алынатұғын салық 1%, мал мүлік һәм жер салығы есапланған сумманың 1% мұқтарында белгіленеді. Сондай-ақ 2022 жыл 1 июльдан осы районлар һәм қалаларда туризм объектілерін құру үшін жер учаскаларын электрон онлайн аукцион саудасына шығару тәртібі енгізіледі. Махаллелер аралық сауда қызмет көшелері бойынша жайласқан тұрақ жай объектілері тиісті қызмет көрсету түрлері бойынша тұрақ емес жай объекті топтарына өткерілгенде 2024 жыл 1 январға шекем оларға салыстырғанда мал мүлік салығы һәм жер салығының физикалық шахслар үшін орнатылған ставкасы сақлап қалынады. 2022 жыл 1 январдан ұялы байланыс операторлары үшін ұялы байланыс қызметлеріне салынатұғын акциз салығы ставкасы 10% етіп орнатылады. Қарарға көре, Өзбекстанға алып кірілетін айрым таварлар 2022 жыл 1 февральдан 2025 жыл 1 январға шекем бажхана бажыдан азат етіледі. 2022-2023 жылдар дауамында жаңа Өзбекстан массивлерінде 640 қызмет көрсету объектілері шөлкемлестіріледі. Сондай-ақ, мемлекеттік емес мектеп һәм бақшаларды құру шарты мен тиісті район қалаларда жер учаскалары электрон онлайн аукцион саудасына шығарылады. Қызметлер саласындағы жаңа жойбарлар үшін 14% ставкада бір жойбар бойынша 2 миллиард сумға шекем кредит ажыратылады.